саламатсыздар ма студенттер төртінші дәрісімізді бастаймыз дәрістің тақырыбы робототехникалық жүйелердің басқару жүйелері бүгінгі дәрісте қарастырылатын сұрақтар бірінші басқару жүйесінің міндеті екінші робототехникалық жүйе басқару жүйесінің иерархиялық құрылымы жалпы роботтарды басқару дегеніміз оның орындайтын тапсырмаларына байланысты қозғалыстарын бағдарламалау бағдарламалық жабдық пен басқару жүйесін талдауға байланысты мәселелердің шешілуі басқару типіне байланысты робототехникалық жүйелер келесі түрде жіктеледі бірінші биотехникалық биотехникалық жүйенің өзі үш түрі бар командалық көшірмелі және жартылай автоматты командалық жүйеде роботтың жеке бөліктерін батырма немесе рычаг арқылы басқарлады. көшірмелі жүйеде ә, бұл жерде адам қозғалысын қайталау яғни кері байланыстың болуы экзосүлбелер осыларды жатқызуға болады жартылай автоматты жүйелер роботтың барлық кинематикалық сызбасын бір командалық орган арқылы басқаруды айтамыз келесі түрі автоматты жүйе автоматты жүйенің өзі программалық бейімделгіш және интеллектуалды болып бөлінеді программалық жүйеде алдын ала дайындалған программа бойынша қызмет етеді негізінен өзгерсіз ортадағы бір қалыпты тапсырмаларды орындау үшін қолданылады бейімделгіш жүйе бір типті тапсырмаларды орындайды бірақ қызмет ету ортасына байланысты бейімделеді интеллектуалды жүйе яғни бұл дамыған автоматты жүйелер келесі интерактивті интерактивті басқару жүйесінің өзі үшке бөлінеді автоматтандырылған супервизорлық және диалогтық автоматтандырылған ә, жүйеде автоматты және биотехникалық режимдер алмасып отырады супервизорлық жүйеде адам тек мақсатты функцияларды ғана орындайтын автоматты жүйелер диалогтық әрекетінің стратегиясына байланысты робот адаммен диалог орнатады мұндай жүйелер эксперттік жүйемен қамтамасыз етіледі яғни диалог орнату үшін робот эксперттік жүйемен қамтамасыз етілуі тиіс роботтарды басқарудың негізгі міндеттерінің қатарына мыналар жатады бірінші ережелерді жоспарлау екінші қозғалыстарды жоспарлау үшінші күштерді жоспарлау төртінші динамикалық дәлдікті талдау бесінші роботтың кинематикалық және динамикалық сипаттамаларын анықтау жалпы роботтың басқару жүйесі мынадай қызметтерді яғни басқару мәселелерін орындауға арналған бірінші жағдайдың өзгеруіне байланысты командаларды жобалау және қалыптастыру екінші берілген кинематикалық сипаттамалары бар қозғалыстарды жүзеге асыруға командаларды жобалау және қалыптастыру үшінші анықталған күштер әсерімен қозғалысты жасау командаларын жобалау және қалыптастыру енді осылардың әрқайсысына жеке жеке тоқтала кететін болсақ жағдайдың өзгеруіне байланысты командаларды жобалау және қалыптастыру мұндай жағдайда робототехникалық жүйелер функционалдық міндетіне сәйкес жұмыс органдарының мүмкін болатын жағдайын алдын ала қарастыру міндеті тұрады мысалы дискіде ақпараттың орналасу орнына байланысты қмдж бастегінен оқитын жағдай жобаланылады орындалатын технологиялық операцияның түріне байланысты робот ұстағышының көптеген орналасулар жобаланады және робот буындары орналасуының өзгеру қамтамасыз етіледі екінші берілген кинематикалық сипаттамалары бар қозғалыстарды жүзеге асыруға командаларды жобалау және қалыптастыру дегеніміз не робототехникалық жүйелердің функционалдық міндетіне байланысты траекторияға үдеу мен жылдамдықтың өзгеру заңдарына сәйкес белгілі бір қозғалысты орындау үшін командалық сигналдарды жобалау және қалыптастыру қажет кейде барлық талаптардың орындалуын ескере отырып қозғалыстың орындалуын жобалау қажет үшінші анықталған күштер әсерімен қозғалысты жасау командаларын жобалау және қалыптастыру бұл мәселенің мәні робототехникалық жүйе жұмыс органдарының сыртқы ортаға әсер етуі станоктарда бұйымды өңдеу кезінде дайындамаға кескіш белгілі күштермен әсер ету қажет қадамдық аппаратта тіреу аяғы сырғанамау үшін тіреу аяғының табанына әсер ететін барлық күштер мен моменттердің геометриялық қосындысы нольге тең болу қажет осы тағы басқа осындай әрекеттерді мысал ретінде келтіруге болады енді робототехникалық жүйе басқару жүйесінің иерархиялық құрылымына тоқталу өтейік жалпы иерархия сөзі төмен шендердің жоғары шендерге бағыну тәртібі деген мағынаны береді иерархия деген сөзді иерархия деген құрылымды көз алдымызға елестеткен кезде ағаш тәріздес құрылым көз алдымызға келеді яғни бұл жерде басты және бағынышты деген ұғымдар бар робототехникалық жүйелердің басқару жүйесі роботтарды басқару жүйесі тәрізді әртүрлі болуы мүмкін басқару жүйесінің әр модулінің шешетін мәселелерінің шеңберін анықтау үшін роботтардың басқару жүйесін құрылымдауға иерархиялық тәсілді қолданамыз осы құрылымға сәйкес иерархияның төрт деңгейін ажыратамыз бірінші интеллектуалдық екінші стратегиялық үшінші тактикалық және төртінші орындаушы деңгей жоғарғы деңгей интеллектуалдық деңгей болып саналады интеллектуалдық деңгей жасанды интеллекттің техникалық құралынан тұрады мысалы жағдайды қабылдау және айырып тануға арналған бұл деңгейдің міндеті сыртқы орта туралы толық емес ақпарат кезінде өз бетінше шешім қабылдау осы кезде алдыңғы тәжірибе де ескеріледі яғни жүйе өздігінен жетілдірілуі мүмкін жоғары деңгей барлық төменгі деңгейлерден және ақпаратты өлшеу жүйесінен ақпаратпен қамтамасыз етіледі интеллектуалдық деңгей функцияларын әдетте суперкомпьютерлер орындайды келесі деңгей стратегиялық деңгей стратегиялық деңгейде қозғалысты элементарлық операцияларға бөлу жолы арқылы жоғары деңгейде жасалынған шешімге сәйкес қозғалыс жобаланады содан кейін қозғалыстың әр тізбектілігі үшін басқару мақсаттары қалыптастырылады мысалы дайындаманы қатайту қозғалысы уақыты бойынша бірнеше қарапайым тізбекті түрде орындалатын операцияларға бөлінуі мүмкін мысалы дайындаманы шпилькаға отырғызу гайка бұрғышты алу барлық шпилькаларда гайканы кезекпен бұру және тағы басқа осындай қарапайым әрекеттерге бөліп қарастыруға болады осы деңгейдің функцияларын орындау кезінде әдетте компьютер көмегімен жоғары деңгейден де басқару жүйесінің иерархиясы бойынша төменде орналасқан деңгейлерден де және ақпараттық өлшеу жүйесінен де алынған ақпараттар қолданылады кейбір жағдайда интеллектуалдық және стратегиялық деңгей функциялары қатар қолданылуы мүмкін әрбір элементарлық операциялар үшін аналитикалық үлгілерді алу операцияны қалыптастыру болып табылады дәлдік тез әсер және тағы басқа критерийлерін орындау шарты кезінде жұмыс органы үшін жылдамдығы орналасулары туралы кері есеп шешілуі мүмкін стратегиялық деңгей барлық робототехникалық жүйелердің қозғалысын басқару командасы түрінде операцияларды орындау жоспары туралы ақпаратты береді келесі деңгей осы командалар тактикалық деңгей осы командаларды алғаннан кейін тактикалық деңгейде робототехникалық жүйе жұмыс органының буындардың келісілген қозғалыстарына және техникалық сипаттамасын ескере отырып әрбір нақты қозғалыс моментіне сәйкес басқару сигналдарын қалыптастыруға бөлінеді тактикалық деңгейде басқару жүйесі келесі функцияларды нақты уақыт масштабында орындайды мынадай екі функцияны орындайды стратегиялық деңгейден командаларды қабылдау және сенсорлы бергіштер блогынан ақпаратты қабылдау және өңдеу бұл тактикалық деңгейдің функциялары келесі деңгей бізде орындаушы деңгей орындаушы деңгейде басқару есептері қозғалыс модульдарымен шешіледі мұнда жетектердің техникалық сипаттамалары мен олардың күштік түрлендіргіштерін ескере отырып энергетикалық шығындарды азайту және берілген динамикалық эксплуатациялық сипаттамаларын орындау шарттарынан шығатын жетекке басқару сигналдарын береді сонымен бірге әдеттегі басқару алгоритмдері және басқару теориясының қазіргі заманғы жетістіктері пайдаланылады алдағы дәрістерімізде осы басқару деңгейлері туралы әлде де тереңірек толығырақ қарастыратын боламыз осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды назарларыңызға рахмет